жайлауым менің беу ақ қуан саптанған ақ маңдай гүлдер салсамалы саумалдай болған мақпалдай белдер бал бұлағы есіліп аққан арғымағы көсіліп шапқан ағыздада қобыздада сарарда қасиетті төрем кербиігім жезгиігім сөздігім сарарда жаралғандай нұрдан қыздар арман қамалдардай қасқайып тұрған ұлдар тарған бал бұлағың есіліп аққан сарарға арғымағың көсіліп шапқан ағыздада қобыздада кербиігім жезгиігім сөздігім сарарда кербиігім жезгиігім шербиігім сарарда. Бүгінгі әңгімеміздің арқауы қазақ ақын жазушыларының әндері. Мұның өзі бір тыңдарға естір құлаққа тосаңдау естілуі мүмкін. Себебі өнер туралы, оның алуан түрлері туралы бүгінгі таңда орныққан ұғым бар. Ақын десек, өлең жазатын, поэма жазатын, баллада жазатын адамды елестетеміз. Жазушы десек, әңгіме, роман, повесть жазатындарды елестетеміз. Ендеше ақын жазушылардың әндері деген сөздің сырт тыңдаушы бұлай тұрсын, өз арамызда да тосындау естілуі әбден заңды. Алайда шындықтың алдында қашанда бас иеміз ғой. Егер қазақтың ақын жазушыларының ілеуде біреу ғана ән шығарса, оны елемей кетуге болар еді. Егер ақын жазушылар шығарған әндер біреу болса, 10 болса, 20 болса, оны да елемеуге болар еді. Ал егер жүздеп саналса, оны елемеуге еш хақымыз жоқ. Сан бар жерде тек қана сапа болып қоймайды, қашанда халықтың рухани, тарихи болмыс бітімімен сабақта заңдылықтар да болады. Егер тіптен тарихи, этникалық аяда зерселер болсақ, халқымыздың ән мұрасын ақын жазушылардың әндерін сіз елестетудің өзі қиын болар еді. Жаңағы айтып отырған тақырыптық жүйеге бағыт беріп айтып отырған сөздеріңіздің шындығы осында ғой деп ойлаймын. Екіншіден, мұнда үлкен тарихи әлеуметтік мән де бар. Міне осы жағдайлар әлі де болса түбегейлі, шынын айтқанда түбегейлі зерттелмей келе жатқан ақын жазушылардың әндері, рухани әлеміміздегі үлкен қызмет етіп жүрген ақын жазушылардың әндері түбегейлі зерттелмей келе жатқан. Тарихшыларымыз бен өнер зерттеушілеріміздің, әсіресе философ эстеттеріміздің бір көңіл аударатын жайы ғой деп ойлаймын. Оның Жәнібектің бұл сөз жолдастар өте орынды деп ойлаймыз. Өйткені ақын жазушылардың ән өнері, ән мұрасы деп осы уақытқа дейін арнайы сөз болған
не зерттеу мақала, не бір ғылыми монография жоқ. Сондықтан мұның себеп салдарын, әсіресе тарихи әлеуметтік себеп салдарын философ эстеттеріміздің еншісіне қалдыра тұруға болады. Оған тұратында үлкен кесек тақырып екенін ешкімнің күмәні жоқ. Алайда бір жайдың бір себепке тоқтала кетуге болады бүгінгі әңгімемізге байланысты. Барлықтарыңыз білесіздер, 20 ғасырдың табалдырығын аттағанша біздің халық көшпелі өмір салтында болды. Ал көшпелі өмір салтының өзіндік ерекшелігі, өзіндік төл мәдени үлгісінің бар екені бүгінде айдай әлемнің ғалымдары мойындаған шындық. Бұл пікірді қазір совет ғалымдары бұл тартпес айғақтармен дәлелдеп те беріп отыр. Екіншіден, көшпелілер мәдениетінің бір қыры рухани әлемі десек, оның ішінде өнері болса, сол өнер, көшпелілер өнері өзінің синкреттілігімен ерекшеленеді. Яғни қазақтың өнерлі деген сөзінің аясына әнші де, күйші де, патыр палуан да, керек десеңіз өрімші етікші де, үйші де, тіпті шаруаның ығын білетін пысықайлар да өнерлі деген атақтың аясына сыйып кете береді. Міне халықтың рухани сұранысы, көшпелі өмір салты бір адамның бойында осы сияқты алуан түрлі қасиеттердің болуын талап етіп отырған. Әлгі ақын айтпақшы, ел болса ер туғызбай тұра алмайды деп, ел іші алтын бесік, не бір сегіз қырлы, бір сырлы өнерпаздарына өте қанық мол болған. Міне меніңше ақын жазушылардың ән шығаруы, оның осы біздің тарихи әлеуметтік өмір салтымызбен тікелей сабақтас үлкен мәні бар мәселе ғой деп ойлаймын. Тарихи әлеуметтік мән дегенге бір мысал. Біздің халық қой тұтас бір капитализм секілді формацияны аттап, капитализмнен социализмге тұяғылықтырды ғой. Сол бір жаңғырғу, сол бір халықтың жаңғырғуы, қоғамның жаңғырғуында бір мысал, қазақ секілді елдің ең алғаш халық артистердің атағын алған Күләш Байсейітова, ең алғаш мемлекеттік сыйлықтардың бірін алған Мұхтар Әуезов, одақ көлемінде алғашқы лектер, дүние жүзіндегі этнографиялық концерттерден елеулі жүлде алған Әміре Қашаубаев. Осының өзі байқап отырсақ кездейсоқ жағдай емес секілді. Біріншіден, жаңа қоғамымыз тудырған жақсы жағдай болса, екіншіден әлгі айтқан халқымыздың мәдени тегі, синкретті өнерпаздық қасиеттерінің тегін сабақтау ғой деп ойлаймын. Ақын жазушылардың әндерін кімдерден бастаймыз деген бір қызық сұраққа тірелеміз. Әрине бұл жөнінде де біз ойландық. Ойланып толғана келе біз Бұқар Ақтанберлілерден бастауды лайық көрдік. Егер зерттеуші ғалымдарымыз, ән өнерін, күй өнерін зерттеушілеріміз Бұқар мен Ақтанберліден бұрын белгілі болған әнді білетін болса, авторы белгілі. Онда әрине Нұрсұлтан Өнер қуанышпен қарсы аламыз. Ал біз Бұқар Ақтанберлі жыраудан бастауымыздың мынандай бір себептері бар. Біріншіден, бұл екі кісі де қазақ поэзиясының көшбастар ақсақалдары. Поэзия деген арқалы өнерді шын мәнінде бүкіл әлемдік талғам тұшынатындай биікке көтере білген ақын жыраулар. Екіншіден, осы Бұқар Ақтанберліден жетті дейтін сарын ән бізге белгілі. Бүкіл сөзімен, сөзінің бірде-бір жолын қалдырмай иірім нақысымен айтылатын ән бар. Сондықтан мына көрермен жұртшылыққа Жәнібек осы Бұқар Ақтанберлі сарын естіртуден бастасақ хабарымызды. Сосын әңгіме әрі қарай жалғасын таба жатыр. Күлдір кіснетіп күреңді мінер мекен, біз күдіреден бау тағып кіреу көгиер мекен, біз жағасы алтын жеңіл жез
шығыршығы торғай көз ақ сауыт киер ме екенбіз. Орғояндай жүгіртіп, ашкүзендей бүгілтіп, жолбарыстай шұбарды таңдап бір мінер ме екенбіз. Сол шұбарды мінген соң қоңырауды найза қолға алып, қоңыр салқын төс қадып, қолдың көрер ме екенбіз. Шалғырығы қаба деп жабыдан айғыр салмаңыз, қалың малы барсан деп жаман қатын алмаңыз. Шабыдан айғыр салсаңыз жауға мінер ақ тумас, жаман қатын алсаңыз топқа да кірерін тумас. Жаман қатын алған төркініне бара алмай, төсегіне жата алмай, тең құрбысы келгенде оңды жауап қата алмай, жалғанда қор болғаның. Таудан аққан тас бұлақ тасыса құяр теңізге, қанша малды болса да бай қуанар егізге, жақсыдан жаман туса да, жаманнан жақсы туса да тартпай қоймас. Жауға шырар мекенбіз, тобыр шықты әндеген толғайда тартар мекенбіз. Тобылғы төбе құралай таңдап бір атар мекенбіз. Жарлауға біткен жапырақ жамын сақ тоңар мекенбіз. Жазыққа біткен бүлдірген сұғын сақ қояр мекенбіз. Тобылғы сапты қамшалып, тұмар мойын ат мініп, қоныста қарар мекенбіз. Ел жазылып жайлауда, жақсылар кеңес құрғанда, мұртымыз көкке шәншіліп бұрында сөйлер мекенбіз. Қанша батыр болса да жауға салма жалғызды, қанша шешен болса да дауға салма малсызды, қанша жүйрік болса да жауға мінбе жалсызды, қанша сұлу болса да қойның алма арсызды. Осы әннің бәлкім күй толғау дейміз бе, толғау терме дейміз бе, бір байқап отырсаңыздар, тұтас құрылысы жағынан ел арасына ертеден мәлім болған шалқыма дейтін бір күйге келеді. Ешқандай сөзінің тіркес буындарын салмақтап, жіктеп, ажарлап қарап отырсаңыздар, жаңағы күйдің үні бойында осы толғаудың барлық нақышта иірімдері жатқанын көреміз. Екіншіден, мен бұл осы Ақтанберді Бұқар толғау, айтылатын толғау сарын ет деген осы әнді бірінші рет Павлодар облысының Далба тауының бауырында тұратын Есенгелді Көккөзұлы дейтін үлкен бір қария ақсақал кісіден естіп едім. Ұзақ түндер айтып, Еңліккебек, Қыз жібек жырларын айтып келіп, осы Бұқар мен Ақтанберден ұзақ толғау айтқанда үш толғау менен айтты, соның бірі осы Бұқардың осы шалқыма күйінің сарын етті. Осыған қарап отырғанда бір байқайтын нәрсе, бұл ең алғашқы ән мен күйдің жанр ретінде бөлінбей тұрған кезіндегі бір бірлігін елестететін секілді. Өнер зерттеушілердің де бір зер салатын жағдай ғой деп ойлаймын. Осы ойды әрі қарай дамытуға болады. Өте қисынды пікір айтып отыр Жәнібек. Жалпы адамзат баласының өнер атаулысының дамуының заңдылықтарынан біздің қазақ өнері де шет қалмайды. Мисал үшін бірден ән боп, бірден күй боп, не болмаса бірден симфония боп, бірден опера болып, жанрлары сараланып туа салған өнер бірде-бір елде жоқ. Дәл осындай қасиетті ән мен күйге теліп айтсақ та қателеспейміз. Ән
жанры болып, күй жанры болып сараланып, қай кезден бөлінген тағы да ғалымдарымыз жеріне жеткізе зерттеп айтады. Бірақ әу баста бұл екеуінің жігінің онша ажырамаған кезеңдерінің болғаны анық. Менің ойыма мынандай бір мысал түседі. Барлықтарыңыз білесіздер, бізге Қорқыттан 20 шақты күй жетті. Қорқыттың өмір сүрген кезеңі 8-9 ғасыр. Ол күйлер күні бүгінге дейін тартылып та жүр. Ал енді бір кереметі, сол Қорқыттан кейін аттай 1000 жыл бойы қобызда күй шықпаған сияқты. Ықыласқа дейін 19 ғасырдағы бізге белгілі күй жоқ. Қобыз күйлері жоқ. Бәлкім бақсы сарындары, я болмаса бұрынғы ескі күйлерді жаңғыртып тартатындар ел ішінде болуы мүмкін. Сол сияқты мынандай бір мысал түседі. Біздің қазақта 5-6 мыңдай күй бар. Домбыраның, қобыздың, сыбызғының, тағы басқа аспаптардың. Осы 5-6 мыңдай күйдің ішінде 100 қаралысы ғана Октябрь революциясынан кейін шықты. Бірақ оның есесіне Октябрь революциясынан кейін біздің төл симфониямыз, төл ораториямыз, төл балеттеріміз, операларымыз пайда болған. Мінекей бұдан музыканың оның жанрларының эволюциясы да халықтың тарихи әлеуметтік болмысымен қойындасып, тамырласып дүниеге келіп отырғандығын көрсетеді. Демек, жаңағы Жәнібек айтып отырған ойдың бір тарихи шындығы осы жерде көкейге қонақтайды. Өйткені бұқар ақтанберлердің жаңағы толғауы әрі күй, әрі ән сарын болып бізге жетуі, сол кездердің өзінде ән мен күйдің бір-бірінен сараланып, айырылып, бөліне қоймағандығын аңғартайды ғой деп ойлаймын. Өнердің жаңғырғуы енді ол бір заңдылық нәрселер, сөз жоқ. Бір ғана мысал келтіріп айтуға болар еді. Ұлы ақын Абай қазақ әдебиетінде, қазақ поэзиясында, жалпы поэзия әлемінде қандай оқшау биік дара тұрса, қандай жаңғырғулар әкелсе, музыкаға да сондай жаңғырғулар әкелген адам. Жаңағы музыканың жанрлық орнығуы, мазмұндық ой жағынан тереңдеп бір қалыпқа түсуі, стильдік формаларын нақты жүйеге келтіру жағынан біз профессионалды музыканың шын басын Абайдан бастап айтуға болар еді. Жаңағы сіз Октябрь революциясына дейінгі музыканың тарихының, немесе жаңағы 8 ғасырдағы Қорқытпенен 19 ғасырдағы кімге дейінгі, ықыласқа дейінгі жаңғырғулардың бір себеп мысалы ретінде айтып жатыр. Бұл жерде Жәнібек ғафу етерсің. Жаңа біздің өз тақырыбымыз ақын жазушылардың әндері ғой. Ал біз Ақтанберлі Бұқардан кейін іле Абайды ауызға алуымызда да бір себеп жоқ емес, бар. Себебі ол екі ортада ән шығарған композиторларымыз өте көп. Бірақ бүгінгі тақырыбымыздың бодауына жүретіндей, әрі ақын боп мойындалған, әрі ән шығарғанды сол Бұқардан кейін шола қарасақ үлкен еңселі шоқтығы биік тұлға боп Абай көрінеді. Профессионал ақын, профессионал композитор атағын тел арқалаған өте талант иесі. Абайдың бір әнін айтсақ қайтеді? Осы тұста сөзді сәл көбейтіңкіреп қалдық. Абайдың әншілігінің шыңы, әнші ойшылдығының шыңы 8 аяғын айтып берсең қалай? Шымырлап бойға жайылған, қиядан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Болғау 90 қызыл тел, сөйлеймін десең өзің. Өткірдің жүзі, кештенің бізе, өрнегін сіздей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бәрі ала алмас.
қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ ой қолын. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл келген наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Ойда қайрат, ойда көз, болмаған соң қайтпас. Қайнайды қаным, ашиды жаным, мінездерін көргенде, жігерден сілкін, қайраттан бекін, деп насихат бергенде. Ұятсыз арсыз салтынан, қалғып та кетер артынан. Білгенге жол бос, болса қол бос, талаптың дәмен татуға, білмеген соқыр, қайғысыз отыр, тамағы тойса жатуға. Не ол емес, бұл емес, менің де күнім күнім. Болмасын кекшіл, болса көпшіл, жан аямай кәсіп қыл, орынсыз ыржың, болымсыз қылжың, болымы дәулет нәсіп бол. Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарнек тіленбей. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын. Таласып босқа, жау болып досқа, қор болып құрып барасың. Өтірік шағың толды ғой, өкінер уақытың болды ғой. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ, ағайын бек көп, айтамын епті, сөзімді оғар елім жоқ. Моласындай бақсын ең, жалғыз қалды тапшын. Абайдың әншілігіне енді күмән жоқ қой. Әнші композиторлығына дәлірек айтсақ. Абайдан кейін қай ақынның иығы көрінеді дегенде, сол революцияға дейінгі лектің ішінен Әсеттің иығы да бір белес болып көрінер. Ал енді Әсеттің композиторлығы да сол Абаймен үзеңгі қағыстырып жатқаны әсіре сөз болмас. Осы жөнінде қандай ойдасыз? Абайдан кейін Әсетті аузыңызға алуыңызда заңдылық енді жалғас бар. Себебі өзі үлкен ақындардың ішінде әнді өте көп жазған адамның бір Әсет. Әсетті халық композитор деп санауға да болады, үлкен ақын деп те санауға болады. Ақын деп санайтынымыз тарихта үлкен сүбелі халықтың тарихи жағдайларын арқау етіп қалдырып кеткен мол мұралары бар ғой Әсеттің. Мысалы үшін 16 жылғы халық көтерілісіне арнап жазылған ең алғашқы Мұңлы қыз поэмасы. Мұңлы қыз поэмасы көркемдік жағынан, әлеуметтік арқалап отырған жүгі жағынан өте мықты поэма екенін білесіздер. Сол секілді Ағашат, Үш жетім қыз, Салиха Сәмен, болмайтын болса ең алғашқы Пушкиннің Евгений Онегин қазақ тіліне аударып жазған ақындардың бірі. Осы Әсеттің ақын ретінде де, композитор ретінде де еріксіз мойындататын табиғи құдіретінің бір ерекшелігі осында ғой деймін. Бұл жерде тағы бір еске салатын нәрсе, Әсеттің мен бір сіздерге әсіресе мына көрермен қауымның есіне салып кетейін деп отырған жерім бұл Кемпірбаймен кездесуі. Өз ақындар қашанда бір-бірімен кездесіп жүрген ғой. Сол жағы ертіс жағасында Кемпірбай ақын нашар жатыр деп естіп Әсет көңілін сұрап кетті. Сонау қояндың жәрмеңкесінен Әсет көңілін сұрай келген екен.
Сол Әсет пен Кемпірбайдың амандасуын айтып жіберсем қайтеді? Кемпірбай әлі үстінде жатқан ғой. Кемпірбай нашар жатыр деп естіп, Әсет көңілі сұрай келеді екен. Сондағы жаңағы ең алғашқы Әсетке кіріп келіп, есіктен кіріп келіп, Кемпірбайға амандасқан амандасу екен. Сол әуел амандасуын тыңдаңыздар, сосын жауабын. Ассалаумағалейкум нар Кемпірбай, науқасқа шипа берсен, о патша құдай. Аспанда айнал ұшқан ақсың қарым, кез болып жайған торба болсын мұндай. Науқасың меңдеу тартты дегеннен сон жыладым, бәйіт айтып үш күн ұдай. Даусымде танимысың атым Әсет, мен келдім әдейсеп көңіл сұрай. Япырмай жауап қатпай кетермісің, жұртыңа атың шыққан қыранымай гигайга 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 деген екен дейді Әсет. Сонда Кемпірбай, нашар жатқан Кемпірбай жастықтан басын көтеріп Әсетке қайтарған жауап екен. Көңілдау Әсет келдау көтергөлі, қысады кеуде шіркін жөтергөлі. Артыма бір-екі ауыз сөз тастайын, басымды жастықпенен көтергелі. Өлсем де көк көптерге бір соғайын, құқтақта екі шекті әпер-бері. Аузыма айрыларда сөз салмасаң, қонғаның өлең шіркін бекермеді. Ал енді шіркін көмей бұлпылдасын, сөзімді әшиесіз кім тыңдасын. Ішінде ардың айман салдым айғай, не қылып шіркін көмей жыртылмасын. Мойынға әзірейлі салса құрып, білемін қарып жанның ұтылмасын. Кемпірбай бұл дүниядан көшіп кетсе, білемін енді өзімде ұлтылмасын. Суырған қынабынан нар кескендей, әр жерден қызыл тілім қылтыңдасын. Көңілдау Әсет сұрай келгеніңді, шаға алмай тарлан, сымпылдасын гигайга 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 Боз шапса боз озбай ма буырылда, мен шапсам жер танабы қуырылған. Жай тастап құлашымды алып жылдам, жабынның күнді озуқшы тұғырынан. Біреумен асыл жанды досшар болмақ, өзінің бойға біткен пиғылынан. Келсе де 90 ақын бәрін жеңіп, мен дағы озып жүрдім ғылымнан. Ердәуіт 7 жаста иектеді, жасының суын іштім құдығынан. Тереңдеп сырдың суы жайылса да, сонда да келмеуші еді жылығынан. Аспанға қанат байлап ұшсаң дағы, ажалдың кім құтылар ұрығынан. Сұрасаң қал жайымды жаным Әсет, жатырмын ұшайын деп, тұғырымнан гигайга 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 Әсетжан осы аурудан
Алланың аманатын бере білем. Кеудемнен көк алирек қош деп ұшты сол шіркін кәрі жолда сол өлең білем. Әсетжан осы аурудан оңбас білем, Алланың бұйрығы екі болмас білем. Кеудемнен көк алирек қош деп ұшты сол құрғыр жалғыз ұлға қонбас білем. Басымда отырды өксіп қимай тоқтап кете алмай бөтен жаққа айнал соқтап. Серігім қошаман бұл кемпірбай деп жылады өтіп кеткен ол күнді жоқтап. Сәлемде арқадағы қанғараға қан бертіс қарқараны бұл жандаранға. Атығай қарауыл мен өрдек үйсін қар өткен таныс болдым бұл ек араңа. Семейде топырағым болар білем, кемпірбай туғағын сен, бейшараға гигайға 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 Қадірлі достар, ғажап мұра өлшеусіз өнер екеніне жаңағы әннің ешқандай күмән болмаса керек. Тал бойында адам баласына тән ең асыл, ең ардақты қасиеттердің бәрі шоғырланып, тұтас бір драма, тұтас бір спектакль сияқты әсер береді. Адам өмірінде өзі көлгірсудің, ішке септің, пысықтықтың, бақ пен тақтың керек болмай қалатын бір кездері болады. Ол мына жарық жалғанмен ең соңғы қоштасар сәт, ең соңғы тыныс сәт. Міне осындай сын сағат, сын сәт Әсет пен Кемпірбайдың басында екенін көрдіңіздер. Сол сәтте екеуі қалай ұстап отыр бір-бірін. Адамдығынан, асыл қасиетінен, кісілігінен, арқалы өнерінен бір сәт таймайды. Бір сәт кірпік көз жазбайды, кірпік қақпайды. Сөйтіп отырып, ғажайып мұра қалдырады. Бұл әрине Әсеттің айрықша дарынының, ерекше әнші композиторлығының, шалымының айғағы екені ешкімге күмән келтірмесе керек. Мұндай үлкен ән, үлкен өнерден кейін Әсеттен тағы да бір ән тыңдағымыз келеді. Ол Інжу Маржанын айтып берсең, қалай болар? Айтайын.
жаратып бақсыз еп ән өсерін жүрегінен желде есет сағынбасқа маршан секілдай ал көрінген көркімдай күнайысып нұр жайнап көргенше еркембай сейпілмәдігі жамалдай бір молада өлсем ай қозы көрпеш баянада Егер біз 19 ғасыр мен 20 ғасырдың жапсарына зер салатын болсақ, елдің елдігін, халықтың халықтығын, оның рухани әлемін айрықша нұрландырып тұрған керемет үлкен шоғыр топты көрер едік, ол халық ақындары. Халық ақындарының ғажайып біздің рухани әлемімізді нұрландырғаны сондай. Жаңа заман орнаған соң, Октябрь революциясынан кейінгі кезеңдерде, алғашқы 5 жылдықтарда біздің сала-сала болып дамыған ұлттық өнеріміздің ылғи басында халық ақындарының тұрғанын көреміз. Бұл күндері консерватория болып, театр болып, опера театры болып, филармония болып, неше түрлі тіптен жазушылар одағы болып, композиторлар одағы болып, салаланып, өз алдына отау тігіп, үлкен өріс жасап отырған тамаша рухани игіліктеріміздің барлығының бастау қайнары бұлағы сияқты жаңағы 2 ғасырдың жапсарында дүниеге келген өте арқалы ақындар екенін көреміз. Солардың қай-қайсысының да мынау Шашубай ғой, мынау Нартай ғой, мынау Естай ғой, мынау Иса ғой, мынау Жамбыл не болмаса Кенен ғой дегізетіндей өздерінің паспорты сияқты керемет әндері, ән мектептері болғанын көреміз. Мисал үшін, Исаның желдірмесі дейміз, күні бүгінге дейін. Қайыптың термесі дейміз, Шашубайдың ақ қайыңай дейміз. Иә болмаса, о шіркін Нартайдың сарындарын айтсайшы деп отырамыз, әнге сүйсінгенде. Бұл осы кеше ғана өзіміздің әкелерімізбен үзеңгілес жүрген, әкеміздің әкесінің көзін көрген, 2 ғасырдың жапсарындағы өте айтулы тарихи оқиғаларды бастан өткерген, оны керемет арқалы өнері арқылы ұрпақтарға мұра етіп қалдырып кеткен халық ақындарының жаңағы талант тегеуріндерін көрсетеді ғой деп ойлаймын. Бұл ретте осындай бір тыныс ой айтып кеткім келді. Шынында да аға жолдастар, осы қарап отырсақ, біздің зерттеушілеріміз бен тарихшыларымыз осы халық ақындарының рөлін тереңірек зерттеп, бүгінгі социалистік мәдениетімізге жасаған орасан зор ықпалын ескеріп, үнемі айналып соғып зерттеп отырса деген бір ұсыныс айтуға болар еді. Халық ақындарының осы музыкалық мұрасына шындығын айтсақ, осы күнге дейін ешкім пәлендей бір елеулі дүниелер болған жоқ қой деп ойлаймын. Мысалы үшін Жамбылда жыр алып екенін мойындаймыз, бірақ Жәкең керемет композитор да болған. Осыны біреу білуі мүмкін, біреу білмеуі мүмкін, бірақ халық ешқашан оны ұмытпайды. Осының ғаламат әндері болған. Мысалы үшін Өкілім-ай дейтін әні, мынау Алғадайы Ұлы Отан соғысында қайтқанда. Сосын 7-8 айтыс сарыны. Айтыс сарыны дегеннің өзі ән. Айтыс сарыны, 7-8 айтыс сарыны. Жәкең бір түнде жыр жырлағанда, не жағы үлкен дастандар жырлағанда,
мақамын 7-8 рет өзгертіп жаңғыртып отырады екен. Оның өзі ақынның жанындағы музыкалық мұраның қазынасының бір қайнар көзін білдіреді ғой деп ойлаймын. Жәкеңнің де біздің халық ақындарының жаңағы әндері дегенде Жәкеңнің әндерін де ерекше атауға болады. Соның ішінде Алғадайы бір бөлекше осы Алғадайды тыңдауды сұрасақ Жәнібектен. Жәкеңнің әні Жамбылдың. Алатауды айналсам, Алғадайды табам ба, Қаратауды айналсам, Қарағымдай табам ба. Алтай тауын айналсам, алтынымды табам ба, Көкшетауды айналсам, көкөшімдай табам ба. Балқаштың бойын айналсам, бағланымды табам ба, Сарыарқаны сандалсам, саңлағымды табам ба. Орал тауын айналсам, орманымды табам ба, өлкөзенін өрлесем, өркенімдай табам ба. Мен құласам жөнеді, сен жыласаң емеді, жасым жүзге кебеді. Айналайын Құдай-ау, мен жылаймын балам-ау, қорқытпаймын Құдай-ау, қорлығыңа жылаймын. Жасым жүзге келгенде Алғадайдан айры деп қойныма тоздауай. Темір өзек пәнде жоқ, өлмес адам елде жоқ, орынсыз деп өлмеу, бос қайғыру менде жоқ. Айналайын балалар, қоршап келіп тұрсың, құрметіңе қарағым, орнымнан тұрайын, Құдайға шүкір қылайын. Ендігі қалған балалардың жаман амандығын сұрайын. Енді осы халық ақындарының Жамбыл бастаған айтулы легін сөз еткенде, оларға арнайы атпасын бір тоқталғанда, Жамбылдан кейін аузымызға әйгілі Иса, Арқалы Иса оралады. Иса Байзақовтың суырып салма ақын ретіндегі құдірет өнері жұртшылықтың бәріне белгілі. Сонымен бірге оның әншілік композиторлығы оның арқалы ақындығынан әсте кем болмаған. Оған Исаның артында қалған асыл әндері тамаша айғақ қой деп ойлаймын. Халық ақындарының музыкалық асыл мұраларын сөз еткенде Исаға соғалмай кете алмаймыз. Исаның орны бөлек. Суырып салма ақындық өнерінің алтын айдары секілді Иса
қазақ поэзиясында оқшау қалай дара тұса, музыкада да ерекше орны бар адамның бірі. Иса қаламынан туған Құралай сұру, Алтай аясында Ақбөпе, Ұлы құрылыс, 11 күн, 11 түн поэмалары біздің қазақ поэзиясының алтын қорында бөлек оқшау көзге түседі. Сол секілді желдірмелері. Иса домбырасынан шыққан халық ақындарының Жамбыл бастаған айтулы легін сөз еткенде, оларға арнайы атбасын бұрып тоқталғанда, Жамбылдан кейін аузымызға әйгілі Иса, арқалы Иса оралады. Иса Байзақовтың суырып салма ақын ретіндегі құдірет өнері жұртшылықтың бәріне белгілі. Сонымен бірге оның әншілік композиторлығы оның арқалы ақындығынан әсте кем болмаған. Оған Исаның артында қалған асыл әндері тамаша айғақ қой деп ойлаймын. Халық ақындарының музыкалық асыл мұраларын сөз еткенде Исаға соғалмай кете алмаймыз. Исаның орны бөлек. Суырып салма ақындық өнерінің алтын айдары секілді Иса қазақ поэзиясында оқшау қалай дара тұса, музыкада да ерекше орны бар адамның бірі. Иса қаламынан туған Құралай сұру, Алтай аясында Ақбөпе, Ұлы құрылыс, 11 күн, 11 түн поэмалары біздің қазақ поэзиясының алтын қорында бөлек оқшау көзге түседі. Сол секілді желдірмелері. Иса домбырасынан шыққан атақты 7 желдірменің жетеуі де бір тұтас үлкен баға жетпес музыкалық мұра екендігін халық ежелден санасына сіңіріп, рухани өмірін игілігін айландырып келе жатыр. Осы жұртшылыққа бір желдірме, бір желдірме, мен жетеуін деп айтады екен деп біреуін айтып тұрайын. Жөнелдім желдер мені, желде есіп, екпінім сәмөлеттей заудайтын. Дабылым дауыл палдайы шарықтаған, екпінім сәмөлеттей заудайтын. Әкуда шеркен өтедай бүркен сағатта, миллион сомдық ойын күлкен қадада кудайда, дидада кудайда, диддай. Иса өнерінің алуан қырлылығы, ғажайып қасиеті қай кезде де, қай заманда да, кімді де болса таң қалдыруынан бір сәт танбаса керек. Ол суырып салма ақын,
Ол керемет актер болған кезінде. Мұхтар Әуезовтің Еңлік кебек, Бәйбіше тоқал сияқты пьесаларында басты рөлдерді орындағанын білеміз. Сондай-ақ ол тамаша орындаушы болған. Жаңағындай әнді, жаңағындай шұғыл иірімді, найзағайдай жарқылдаған әнді орындау үшін ол мінсіз орындаушы болу керек. Сонымен бірге өте арқалы, өте көшелі, халықтық үлгіде ән шығарған композитор екенін көріп отырмыз. Исаның қайталанбайтын ғажайып өнерін өзінің замандастары да қайран қалбасы жоғары бағалаған. Мұның жарқын үлгісі көзінің тірісінде Николай Иванович Анов сияқты талантты, дарынды жазушының Иса туралы ән қанатында атты роман жазуы бұл пікіріміздің жарқын бір үлгісі ғой деп ойлаймын. Ақа, осы жерде сізден бір өтініш ретінде бір сұрағым болып тұр. Өз әңгіменің өзі халық ақындарының ән мұрасына байланысты болғандықтан ән шығарған халық ақындары, күй шығарған халық ақындары айтыс сарынның небір үлгілерін соңына тастап кеткен ақындар қазақ даласында өте көп болған ғой. Ұшқан құстың қанаты талып жүгірген аңның тұяғы тазатын ұлан байтақ қазақ даласының кез келген түкпіріндегі ақындық өнер мен әншілік, музыкалық өнерді саралап жіктеп айтып бүгін тауыса алмас едік. Әйтсе де сол төрт бұрышы, төрт құбыласында өткен ұлы өнердің тиегін ұстап кеткен, соңына үлкен үлгі қалдырып кеткен ақындардың көктей өтіп атын атап, жөнін жөндеп, негізін білдіріп, халықтың құлағына сала кетсеңіз деген менің бір өтінішім болып отыр. Бұл әрине өте орынды тілек деп ойлаймын. Шынымызды айтсақ, мына уақыт өткен сайын, уақыттың пердесі қалыңдаған сайын, халық ақындары көзден де көңілден де тасаланып бара жатқан сияқты. Олай етуге әрине өткенін сыйлайтын, бүгінін сыйлайтын, болашағына сенім мен үмітпен қарай алатын ұрпақтың әсте хақысы жоқ. Сондықтан да біз халық ақындарын пір тұтудан әсте айнымаймыз, оларды әсте көкірегімізден шығармаймыз. Халық ақындарының бәріне жеке-жеке тоқталып шығу мүмкін емес бір отырыста. Мен тек ән шығарған халық ақындарын көктей жол еске түсіріп көруіме болады. Мысал үшін, ән мен жырдың ұясы болған сыр бойын еске алайықшы. Сол сырдағы Нартай Бекежанов бастаған әйгілі арқалы қалың топты еске алайықшы. Олар кешегі Күндебай Алдоңғаров, Жалғасбай Аралбаев, Құтбай Дүрбаев, Жиенбай Дүзбенбетов, Мұзафар Жүсіпов сияқты әрі ақын, әрі актер, әрі әнші, әрі ән күй шығарушы, 8 қырлы бір сырлы ғажайып азаматтар болатын. Отан соғысы кезінде, егер жазатайым сол кездің газет журналдарын ақтарып қарайтын болсаңыздар, Нартайдың ансамблі дейтін тақырып апта сайын болмаса да ай сайын республикалық газет журналдарымыздың бетін нұрландыра көрініп жататын бетінен. Бұлар жаңағы керемет өнерпаз топ елдің ішін аралап жүріп, елдің еңсесін көтеретін ғажайып суырып салма өнерлерімен халықтың көкірегін нұрға бөлейтін. Солардың ішінде жаңағы Құтбай Дүрбаев, Күндебай Алдоңғаров сияқты тамаша ақын әнші өнерпаздар өте жан-жақты 8 қырлы бір сырлылығымен жұртшылықты тәнті етіп отырған. Мисал үшін, Құтбай қобыз, сыбызғы, домбыра, сырнай, дутар, дойра, най, рубат, скрипка сияқты аспаптарда мінсіз орындайды екен. Соларда орындап тұрып, жаңағы аспаптарға орыс тілінде орыстың, қазақтың, қырғыздың, қарақалпақтың, тәжіктің, түркіменнің, өзбектің, татардың, үндінің, ұйғырдың әндерін өз тілінде қосып, өз нақышымен айтқанда, сол ұлттың тыңдаушыларының өзі тәнті болушы еді дейді. Мінекей бұларды
біртуар өнерпаз, халық ақындарының өте жарқын тұлғалары деп мойындамасқа еш хақымыз жоқ. Я болмаса Күндебайдың сол жаңағы Нартайдың ансамбліне мүше болып жүрген бір арқалы ақын. Біз Жетісудан біз фильмді барлықтарыңыз білесіздер, сол фильмде Өтеннің рөлінде ойнайтын естеріңізге түсіруге болады. Бір ғана сыр бойының мінекей ән шығарған композитор халық ақындарын көктей шолдым. Ал егер республикамыздың батыс өңіріне зер салсақ, Шүйіншәлі Жаңбыршиып, Сәттіғұл Жанғабылов, Сапар Нұрымбаев сияқты ән шығарған халық ақындарын есімізге түсірер едік. Ал шығысымызға зер салсақ, Ержан Ахметов, Құдайберген Әлсейітов сияқты халық ақындарының тамаша ән күйлерінің болғанын біз білеміз. Сондай-ақ республикамыздың оңтүстік өңіріне бір сәт оймен көз жіберіп көрейікші. Кешегі Жамбыл мен Кенен бастаған ғажайып тегеурінді топ Алатаудай болып алдымыздан шыға келер. Олардың жанында Қалқа Жапсарбаев, Үмбетәлі Кәрібаев, Балтағұл Бигелдиев, Қалдыбек Әліқұлов, Төреқожа Ханқожаұлы, Отызбай Жұмабеков, Қадыр Ибрагимов сияқты бірінен бір өткен, жылжыған жүйрік, жылмиған жорғалар адамның айызын қандырып, құлақ құрышын қандырып, көкірегіне ғажайып рахат ұялатқан дарындар болатын. Сондықтан Жәнібек, сенің тілегіңе орай көктей шолғанда еске түскен композитор халық ақындарының қатарында мен осындай кісілерді атар едім. Бір жаңағы сөзіңізді толықтыру ретінде мына Бақтыбай ақында да 15-ке тарта әндер бар екен. Біз елді көп аралаймыз ғой, сол Бақтыбай ақынның да 15-ке тарта әндері бар екен, ауылында айтып. Сосын мына сыр бойында мынау термешілердің жаңсақ дәріптеуіменен қате кетіп жүрген бір жайттер бар, осыны ескертпесе болмайды. Мынау сыр бойындағы атақты жыраулар Қаңлы Жүсіп, Кете Жүсіп, Шораяқтың Омары, Үрсенбек, Жиенбай, Қарасақал Ерімбет, Балқыбазар, бұлардың өзінің ақындық жыраулық қасиеттерін былай болғанда ғажайып таңғалар композитор болған адамдар. Бұлардың термес сарындары, бұлардың жалпы музыкалық әндік құрылыстарындағы құдіреттер сол сыр бойының әрбір тасы, әрбір көдесі, әрбір адамы осы күнге дейін сақтап келе жатқан үлкен мұра. Бірақ термешілер терме айтқан кезде ылғи осыны тек қана сөзіне ғана мән береді де музыкасына көп мән бермейді. Оны осы болашақта термешілер зер салу керек, зерттеушілеріміз де зер салу керек. Осы жыраулардың бұл неге иісі қазақ өнеріндегі, термешілік өнердегі музыканың ерекше айрықша алар орнын жіктеп алуға керек нәрсе ғой деп ойлаймын. Өте дұрыс. Сондықтан сол сыр бойындағы жыраулардың жаңа музыкалық термешілік қасиеттегі музыкалық өнерді ерекше айрықша ажыратып алу керек секілді. Сол секілді тағы бір дәріпте кететін нәрсе жаңағы Шәкір Әбенов. Осы күнге дейін көзі тірі 87-дегі ақын, Кейпін Батыр, Таңшебер Жапар, Қозы Көрпеш, Баян Сұлу поэмаларын жазған, Ортағарал поэмаларын жазған 20-ға тарта әндері бар. Және ол поэмаларды орындайтын мақамдары бар. Поэманы айтатын өзінің 7-8 жеке ән ырғақтары бар. Біз енді бұл ән шығарған халық ақындарын тізе берсек, жұртшылықты жалықтырып талуымыз мүмкін. Әнді сарала тұздық етіп араластырып отырған дұрыс қой деймін. Тағы бір ақа, сөзіңіз кешіріңіз. Тағы бір ғаламатта бір ән шығарған адам халық ақындарының ішінде ұмытып бара жатыр екен. Ұмытпаймыз ғой. Мына Кенен атамыз. Кенекең жағы әсет секілді. Әрі халық композиторы, әрі үлкен арқалы ақын. Халық ақыны. Жетісудағы ақындық өнердің бір жаңағы бір қол жетпес биік шоқтықтарының бірі ғой. Ал әншілік композиторлық жағынан келгенде Кенен Жетісудағы үлкен ән мектебін қалыптастырған, тұтас бір ән мектебін қалыптастырған үлкен әнші композитор ретінде тағы мойындаймыз. Осы Кенекеңнің де бір әнін айтады. Ал шығысымызға зер салсақ, Ержан Ахметов, Құдайберген Әлсейітов сияқты халық ақындарының тамаша ән күйлерінің болғанын біз білеміз. Сондай-ақ республикамыздың оңтүстік өңіріне бір сәт оймен көз жіберіп көрейікші. Кешегі Жамбыл мен Кенен бастаған ғажайып тегеурінді топ Алатаудай болып алдымыздан шыға келер.
Олардың жанында Қалқа Жапсарбаев, Үмбетәлі Кәрібаев, Балтағұл Бигелдиев, Қалдыбек Әліқұлов, Төреқожа Ханқожаұлы, Отызбай Жұмабеков, Қадыр Ибрагимов сияқты бірінен бір өткен, жылжыған жүйрік, жылмиған жорғалар адамның айызын қандырып, құлақ құрышын қандырып, көкірегіне ажайып рахат ұялатқан дарындар болады. Сондықтан Жәнібек, сенің тілегіңе орай көктей шолғанда еске түскен композитор халық ақындарының қатарында мен осындай кісілерді атар едім. Бір жаңағы сөзіңізді толықтыру ретінде мына Бақтыбай ақында да 15-ке тарта әндер бар екен. Біз елді көп аралаймыз ғой, сол Бақтыбай ақынның да 15-ке тарта әндері бар екен, ауылында айтып. Сосын мына сыр бойында мынау термешілердің жаңсақ дәріптеуіменен қате кетіп жүрген бір жайттер бар, осыны ескерткісі болмайды. Мынау сыр бойындағы атақты жыраулар Қаңлы Жүсіп, Кете Жүсіп, Шораяқтың Омары, Үрсенбек, Жиенбай, Қарасақалы Ерімбет, Балқыбазар, бұлардың өзінің ақындық жыраулық қасиеттерін былай болғанда ғажайып таңғалар композитор болған адамдар. Бұлардың терме сарындары, бұлардың жалпы музыкалық әндік құрылыстарындағы құдіреттер сол сыр бойының әрбір тасы, әрбір көдесі, әрбір адамы осы күнге дейін сақтап келе жатқан үлкен мұра. Бірақ термешілер терме айтқан кезде ылғи осыны тек қана сөзіне ғана мән береді де музыкасына көп мән бермейді. Оны осы болашақта термешілер зер салу керек, зерттеушілеріміз де зер салу керек. Осы жыраулардың бұл неге иісі қазақ өнеріндегі, термешілік өнердегі музыканың ерекше айрықша алар орнын жіктеп алуға керек нәрсе ғой деп ойлаймын. Өте дұрыс. Сондықтан сол сыр бойындағы жыраулардың жаңа музыкалық термешілік қасиеттегі музыкалық өнерді ерекше айрықша ажыратып алу керек секілді. Сол секілді тағы бір дәріптей кететін нәрсе жаңағы Шәкір Әбенов. Осы күнге дейін көзі тірі 87-дегі ақын, Кейпін Батыр, Таңшебер Жапар, Қозы Көрпеш, Баян Сұлу поэмаларын жазған, Ортағарал поэмаларын жазған 20-ға тарта әндері бар. Енді ол поэмаларды орындайтын мақамдары бар. Поэманы айтатын өзінің 7-8 жеке ән ырғақтары бар. Біз енді бұл ән шығарған халық ақындарын тізе берсек, жұртшылықты жалықтырып алуымыз мүмкін. Әнді сараладуздық етіп араластырып отырған дұрыс қой деймін. Тағы бір ақа, сөзіңіз кешіріңіз. Тағы бір ғаламатта бір ән шығарған адам халық ақындарының ішінде ұмытып бара жатыр екен. Ұмытпаймыз ғой. Мына Кенен атамыз. Кенекең жағы әсет секілді. Әрі халық композиторы, әрі үлкен арқалы ақын. Халық ақыны. Жетісудағы ақындық өнердің бір жаңағы бір қол жетпес биік шоқтықтарының бірі ғой. Ал әншілік композиторлық жағынан келгенде Кенен Жетісудағы үлкен ән мектебін қалыптастырған, тұтас бір ән мектебін қалыптастырған үлкен әнші композитор ретінде тағы мойындаймыз. Осы Кенекеңнің де бір әнін айтасың. Бір әнін айтады кез келген секілді. Кенекеңде ән көп, 100-ден аса ән шығарған адам ғой. Сол Кенекеңнің сол әндерінің ішінде мен Ағашқы дейтін әнін орындап берейін. Келекеуміз қосылып, бір жылай қойдың ей, жетер мекен тәңірдің құлағына айтпайтын айсатың. Көкірегімнен үзіліп тастау екау дибай қойдың ей, базармай назармай, сен өлген соң бәсең болды ажармай. Мәті бұлақ басына
қарадан қабат шапаннан жел өтеді қойдың ай. Керектігін баланың мен айтайын ойдың ай. Қубас деген біреуді сөз өтеді ай ай айдың ай саттың ай. Көкірегімнен үзіліп тастау екі алдың ай ойдың ай. Назарым ай назарым ай сен өлген соң бәсең болды ажарым ай ойдың ай. Көштің көркі кірмейді түйесі жоқ ой дүние-ай. Таппай айтқан сөз жаман жүйесі жоқ ой дүние-ай. Базар менен назар өлгеннен соң ой дүние-ай. Домбырамның қаламы иесі ай жоқ ай қай дүние-ай саттың ай. Көкірегімнен үзіліп тастау екі алдың ай ой дүние-ай. Назарым ай назарым ай қу шешектен болды ау сенің ажалың ай ой дүние-ай. Назарым ай назарым ай сен өлген соң бәсең болды ау ажалың ай ой дүние-ай. Ақа жаңа Сырбойы, Жетісу, Атырау, Ақжайық төңірегінде иісі қазақтың төрт бұрышында ән шығарған адамдардың бәрін атын атап еске алып өттік қой. Сол үлкен ақындық ән шығарған ақындардың үлкен бірлігі осы арқада жатыр. Кешегі екі ғасырдың куәсі болған Доскей Әлімбаев, Арқалы айтыс ақыны. Кешегі Күлібірайдың жиені Тайжан Қалмағанбет қаншама мол әндер қалдырған артына. Москвада этнографиялық көрмеде сонау 23-ші жылдары ән шырқап жылдалған Қайып Айнабеков, Сәкен Сейфуллиннің қайнағасы. Қайыптың әні, қайыптың термелері дейтін үлкен әннің мұрасы осы күні қазақтың даласында ауыл-ауылды үйді қыдырып қуанышта, той жиында қызмет етіп, рухани өмірімізге ләззат беріп жүрген рас. Сол секілді немесе әйгілі Жаяу Мұса мен Басықараның қанапиясы Ақан Біржандардың, Күлібірай мен Балуан Шолақтармен дәмдес досжар болған Өтемісұлы Құлтуманың әндері радионың қорында, тіпті академияның қорында Құлтуманың әндері дейтін әндер үлкен әншілердің орындауында сақталып келе жатыр. Бір шамасын біздің үлкен әншіміз Қайрат Байбосынов айтады. Сол секілді жаңағы айтқан Шәкер Әбенов, Шәшубайлар, Шәшубайлар, баласы Қошқарбайдың Шәшубайлар. Осы өткен ақындардың ән мұрасы біздің музыкалық мәдени мұрамызға үлкен алтын арқау болғандығы, үлкен қызмет еткендігі шындық қой деп ойлаймын. Соның ішінде Шәшубайдың әрі ақын Шәшубай, әнші Шәшубай, артист Шәшубай. Демек, олар біздің ортамыздан халық ақындары алыстап кетсе де, арамызда уақыт перделері қалыңдап кетсе де, олардың асыл мұрасы халықтың жан жүрегімен, рухани әлемімен бірге жасасып келе жатқандығын көрсетеді ғой деп ойлаймын. Ал енді аққайыңды айтпай кету болмайтын секілді, сол аққайыңды, Шәшубайдың аққайыңын айтып беремін сіздерге.
аққайың жалғану өттау дәурен халқымның арасында салдым сайранай. Менімше бұл ән исі қазақ әндерінің алтын қорына қосылатын өзіндік орны, өзіндік үні, өзіндік белгісі бар асыл бір мұрамыз екеніне күмән келтіруге болмайды ғой деп ойлаймын. Осы орайда мынандай бір ой келіп отыр маған. Біздің қазақ әндерінің көбі, әсіресе 19 ғасырдың өн бойы мен 20 ғасырдың бас кезінде туған әндеріміз, сол әндердің өн бойында бір керемет қасиет бар. Ол қасиет кез келген еріккен адамның орындауына көне бермейтін қасиет. Бұлайша айтқанда, отбасы ошақ қасында, дастархан басында, қымыздың буына шалқып отырып, барлығы қосылып айтуға көнбейтін әндер. Бұл өзіне өзі сенген, көкірегінде оты бар, көкейінде зерде ақылы бар, соған қоса сирек бітетін талант дарыны бар. Әнші орындаушылардың өзі жүрексініп қана баратын әндер. Мысалы үшін жаңағы Шашубайдың аққайыңын, оның алдындағы Кененнің ақ ешкісін, я болмаса Исаның желдірмелерін қосылып айтуды, ерігіп бұлғаңдап отырып айтуды елестетіп көріңіздерші. Мүмкін емес нәрсе. Бұл не деген сөз? Бұл дәл осы кезеңдерде біздің әншілік өнеріміз айрықша биік шыңға көтерілді деген сөз. Өзінің арғы бергі даму жолында, логикалық, табиғи даму жолында ең биігіне, ғылым тілімен айтқанда апогейіне жетті деген сөз. Ал оны жеткізіп отырған жаңағы біздің тілімізге тиек болып отырған халық ақындары, халық композиторлары. Бір сөзбен айтқанда ерекше талантты ұлдары. Мына Шашубайдың аққайыңы мінекей бізді осындай бір ойға бөлейді. Біз енді халық ақындары туралы ойымызды осымен түйсек деймін. Өйткені оны әлі де неше түрлі қырынан келіп айта беруге болады. Біз енді халық ақындарынан бері қарай түссек. Өйткені біздің бүгінгі әңгімеміздің аты қазақтың ақын жазушыларының әндері ғой. Менімше ән шығару, күй шығару дәстүріміз осынау ғажайып, тіптен мақтанып айтсақ, өзімізге ғана тән қасиетіміз. Халқымыздың осы бір таланттылық қыры күні бүгінде жалғасын тауып отыр. Халық ақындарымен екі ортада бұның туын қисайтпай алғалып жүрген тамаша ақын жазушыларымыз бар. Басқаны былай қойып, тек қана қазақ совет әдебиетінің классигі кешегі Сәкен Сейфуллинді, Қасым Аманжоловты еске алайықшы. Қандай әндер шығарған. Егер ол кісілер Қызыл ат поэмасын жазбай-ақ, Абдолла поэмасын жазбай-ақ, Тар жол тайғақ кешуді жазбай-ақ, тек қана Дариға сол қызбен тау ішінде сияқты әндермен қалған болса, сонда да ол кісілерді ұрпағы мәңгі ұмытпауына болар еді. Міне маған жаңа Шашубайдың аққайыңын естігеннен кейін осындай бір ой келді жаңа. Ойыңыздан ой туғызып кететіндей бір үлкен бір леп тауып алдым мен. Шында біздің әннің жаңғырғуы абайдан басталатын болса, соны іле-шеле алып кеткен, және дұрыс түсініп алған, тиянақтап алған, орнықтырып алған жаңалық дегеннің не екенін, жалпы өнердегі жаңалықтың не екенін, оның ұлттық өнермен байланысының не екенін дұрыс түсініп алған Сәкен мен Қасым ғой деп ойлаймын. Осы күнгі әндер жалпы біздің сол жаңағы Сәкен мен Қасымнан кейінгі туған әндердің бәрі ақа.
Ол тек қана ақын жазушылардың туғызған әндер емес, жалпы біздің профессионалды жаңа композиторларымыздың туғызған әндерінің өзін осыған салыстыруға болады. Сол жаңағы Абай бастаған жаңалық дегеннің не екенін, жаңғырғу дегеннің не екенін дұрыс түсініп бастаған әндер. Мысалы үшін Абайдан Қасым менен Сәкен келесетін болса, Қасым мен Сәкеннен кейін қалай жаңғырып келе жатыр деген. Осы екі ортаны ойлап, салмақтап, бағалап, пайыздап отыратын болсаңыз, Сәкен мен Қасымның орны бөлек болып қалады. Ал енді осы Сәкен менен Қасымға қарап отыратын болсаңыз, қан майданда жүріп, өлім мен өмірдің ортасында жүріп, адамның ұлы сезім қасиетінің қаншалық дәрежеде екендігін көрсетеді. Ол өлім ғана әлсірете алатын биік екендігін мойындады. Немесе Сәкеннің тауы ішінде айлы түнде ақбоз атпен қызды ауылға келе жатып, бойындағы адам құдіретінің бойындағы жалғыз қызға ғана емес, иісі жастық сезімге, иісі тіршілік деген құдіретке арналған, сұлулық тәңірісіне арналған сезім қасиетін өлместей бейнелейді. Мен жаңағы осы екенде орындап берсем деп ойлаймын.
Келмейді өлгін, қайратым қайда, келші осындайда. Дедім де тұрдым, жүгіре бердім, қолымда найза, шалғысы айда. Арман не құрбым, күркіреп күндей өтті ғой сол. Келемін қайтып, өлеңімді айтып. Қайтекем қайда, дәл сол. Келемін қайтып, өлеңімді айтып. Қайтекем қайда, дәл сол. Қадірлі достар, Сәкен мен Қасым туралы, олардың әншілігі туралы, әні туралы айтқан сөзінен кейін, орындаған әнінен кейін Жәнібектің, оған бірдеңе қосар болсақ, ғажайып сұлулықтың шырқын бұзып алар едік. Меніңше жеріне жеткізіп айтты да орындады ғой деп ойлаймын. Бүгін біз Жәнібек екеуміз мынау Астанамыздағы Құттықана ғажайып университет Рақаң жетекшілік ететін. Осында сол Рақаңдармен ақылдасып, телевидениедағы достармен ақылдасып, қазақ халық ақын жазушыларының әндері деген тақырыпты қалқадырымызша назарларыңызға ұсындық. Мұндағы мақсат біріншіден көп қырлы, алуан салалы халық өнерінің бір арнасын назарларыңызға ұсыну болса, екіншіден төл өнеріміздің өзге жұртта жоқ, болса да тапшы, тұтас бір ой түюге жарамайтын, өзіміздің тек тамырымызда, рухани болмысымызда бар, оны бір дауыспен айқайлап айтуға болатын тақырыпты арнайы таңдап алдық. Әрине, бұл ниетіміз қаншалықты нысанаға тиді, орындалды, оны бағасын беретін өздеріңіз. Тек бір жай ой осы жерде көкейге оралады. Ол ел іші еш уақытта асылсыз болмайды. Игі дәстүр еш уақытта оңайлықпен үзілмейді. Оның арқауы берік. Мұның тамаша осы ақын жазушыларымыздың бүгінгі таңда жазатын жаңа өнерлерінің жанрлары қаншалықты сараланып орнықса да, ақын екенмін деп, жазушы екенмін деп, жаңа халықтық дәстүрге теріс айналып кетпегенін көреміз. Жақсы дәстүр жалғасын табуда. Мен көктей шалып қана естеріңізге салайыншы. Анау Кәкімбек Салықов, тамаша ақын, сонымен бірге тамаша композитор. Мұхтар Шаханов, Қазақстан Ленин комсомолының, одақтық Ленин комсомолының лауреаты. Сонымен бірге Мұхтардың әндері қандай ғажап. Емесі Илья Жақанов, өте әдемі қаламгер, әндері қандай, халықтық үлгі өнегеде шыққан, елдің көкейіне қонымды. Бәкір Тажыбаев, Қажытай Ильясов, Жұматай Жақыпбайұлы деп жалғай берер едім осы дізімді. Емесі мына алдарыңызда ән айтып отырған Жәнібек, өте тамаша қаламгер, өте сұлу сөзді пір тұтқан, болашағы зор прозаик,
сонымен бірге Жәнібектің да тамаша әндері бар. Осы хабардың алдында мұхит болды. Мұхиттың алдында Кенен атамызға арналған әннің беташары бабаларға дейтін ән Жәнібектің әні болатын. Қандай жұртшылықтан жақсы ілтипатқа бөленіп жатқан жақсы дәстүр екенін айғақтайды осы мысалы.